Қазақстан Моңғол империясымен кеңестік өткенді жаулап алу кезеңін қоса алғанда Орталық Азиядағы тарихы бар мемлекет. Қазақстанның тәуелсіздігі 1991 жылы жарияланды. Еліміз мұнай, газ және уранның ірі өндірушісі болып табылады. Энергоресурстардың экспорты ұлттық экономиканың тұрақтылығына ықпал етеді. Қазақстан темір жол, әуежай және жол құрылысын қоса алғанда инфрақұрылымды дамытуға да белсенді инвестиция салуда. Бұл жағдай сауданы дамытуға және көліктік қолжетімділік деңгейін жақсартуға ықпал етеді. Бұл жетістіктер Қазақстанның өңірдегі ең серпінді дамушы елдерінің біріне айналуына және әлемдік экономикада маңызды рөл атқаруына мүмкіндік берді. Тәуелсіздіктің 32 жылында Қазақстан маңызды әлеуметтік өзгерістерге қол жеткізді. Атап айтсақ, өзгерістер денсаулық сақтау жүйесін жақсарту, білім беруді дамыту және әлеуметтік қорғау бағдарламаларына қатысты болды. Сондай-ақ, еліміз маңызды ұйымдарға мүше болу және экономикалық ынтымақтастықты дамыту арқылы халықаралық қатынастарды дамытады, инвестицияларды тартады және әлемдік позициясын нығайтады. Бұл да дипломатиялық күш-жігер Қазақстанның өңірде және одан тыс жерлерде тұрақтылық пен бейбітшілікті қолдаудағы рөлін белгілейді. 1991 жылдан бастап Қазақстан үшін өте маңызды кезең болып есептеледі. Өйткені бұл кезең елге өзінің даму жолын дербес анықтауға мүмкіндік берді. Осы уақыт ішінде Қазақстан әсерлі экономикалық нәтижелерге қол жеткізді және халықаралық істерде маңызды рөл атқара отырып, әлемдік аренада белсенді өзара іс-қимыл жасайды. Құрметті отандастар, сіздерді Республика күнімен құттықтаймыз!